Сәлеметсіздер ме балалар? Математика сабағын бастаймыз. Бүгінгі математика сабағымыздың тақырыбы кері есептер. Сабақта есепке талдау жасауды, шығаруды үйренесіңдер. Оқулықты ашамыз. Бірінші тапсырма. Суретке назар аударамыз. Балалар, мына жерде кімдерді көріп тұрмыз? Мына жерде балалар орманға келіпті. Олар не істеп жүр? Олар саңырауқұлақ теріп жүр екен. Қандай саңырауқұлақтарды теріп жүр? Томарқұлақ пен арыш. Есепті құрастырып, оларды шығардық. Ендеше берілген мәтінді оқимыз. Балалар орманға саңырауқұлақ теруге келді. Олар 5 томарқұлақ пен 3 арыш тапты. Балалар, бұл есеп пе? Бұл әлі есеп емес. Бізге тек қана шарты беріліп тұр. Ендеше біз не істеу керекпіз? Сұрақ құрастыру керекпіз. Қандай сұрақ құрастырсақ екен? Барлығы қанша саңырауқұлақ терді? Өте жақсы. Ендеше осы есепті сызбаға салып көрейік. Томарқұлақ 5, арыш 3, барлығы қанша? Барлығын табу үшін біз қосу амалын қолданамыз. Олай болса, барлығы 8 саңырауқұлақ екен. Енді кері есеп құрастырып көрейік. Балалар барлығы 8 саңырауқұлақ терді. Олар 5 томарқұлақ және бірнеше арыш терді. Балалар, қанша арыш терді? Осы есепті сұлбаға түсіріп көрейік. Барлығы 8, томарқұлақ 5, арыш енді белгісіз болып қалды. Осы белгісіз санды табу үшін не істейді екенбіз? Барлығы 8-ден 5 томарқұлақты азайтады екенбіз. Сонда 3 арыш болады екен. Қанеки, тағы да бір кері есеп құрастырып көрейік. Енді қараңыздаршы, томарқұлақ белгісіз болып қалды. Яғни бізде қандай есеп болады? Балалар орманға барып саңырауқұлақ терді. Олар барлығы 8 саңырауқұлақ терді. 3 арыш және бірнеше томарқұлақ. Балалар неше томарқұлақ терді? Бұл есепті қалай шығарамыз? Барлығы бізге белгілі 8. Яғни 8-ден 3-ті азайтамыз. Тең болады 5 дана томарқұлақ. Балалар, жаңағы суретке қарап, берілген есептің шартына қарап, біз сіздермен бірге 3 кері есеп құрастырдық. Ендеше сендерге тапсырма. Осы есептерді салыстырып, қандай айырмашылығы бар? Қандай ұқсастығы бар? Жалпы не байқадыңыздар? Осыған жауапты біз ақылды үкі екеуміз асыға күтеміз. Кері есеп туралы тақырыпты бекіту мақсатында келесі видеоны ұсынамын. Есіңде сақта. Мұндай есептер кері есептер, өзара кері есептер деп аталады. Есептің шартындағы белгілі шама ізделінді шамаға айналатын есепті берілген есепке кері есеп деп атайды. Қараңыздар, біздің қарындаштарымыз бізді асыға күтіп тұр. Олай болса, дәптер мен жұмысты жалғастырайық. Жаңағы оқулықта берілген есептер мұнда бірінші тапсырмада беріліп тұр екен. Есептер құрастырып, оларды шығар. Бұл есепті жазып болған соң екінші тапсырмаға көшеміз. Мұнда
амалдарды орындаймыз. Балалар, дәптердегі жұмысты аяқтасақ, онда бізде математика оқулығы бізді асыға күтіп тұр екен. Ол бізбен жарыспақшы, кел, жарысайық деп тұр. Олай болса, мына жердегі сандар мен амалдарды орындап, қанеки жарысып көрейік. Математикадан тапсырмаларды кім бірінші маған жібереді екен? Біз ақылды үкі екеуміз асыға күтеміз. Олай болса, балалар, бүгінгі сабақ сіздерге түсінікті болды ма? Ендеше сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау, саламатта болайық.